Сәлем достар, Восточный ең оңай пирогын жасайтын боламыз. Құрамын мен төменге қалдырамын. Тіркеліп, лайк басып, комментария жазып қалдырыңыздар. Сіздер де менімен бірге жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Және де қонағыңызға ұялмай ұсынатын боласыз. Мұнда жарты килограмм ұн, 8 грамм қопсытқыш, 100 грамм қантты салып араластырамыз. Сары майымызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Бір жұмыртқаны салып, үгітілмелі қамыр жасаймыз. Міне біздің де қамырымыз дайын, бетін жауып, тоңазытқышқа 20 минутқа қоямыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Салмасын өте ұсақтап тураймыз. Сіздерде қосымша сухой фруктілер болса, үстіне салсаңыздар болады. Қамырымыз дайын, енді оқтаудың көмегімен жазып, табамызға орналастырамыз. Грех жаңғағын салып, мейіз салып, өрігін салып, біркелкі етеміз. Үстіне жоғарғы сорыптағы қойылтылған сүтті құямыз. Міне біздер орналастырдық. Үстіндегі артық қамырды алып тастайтын боламыз. Артық қалған қамырдан сіздер печенье жасасаңыздар болады. Осы кезде пешімізді 180 градусқа қыздыртып, 35 минуттай пісіріп алатын боламыз. Құрамы өте оңай. Маған тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Сіздерге алдағы уақытта өте дәмді тағамдар салатын боламын. Сіздер бізбен бірге болыңыздар. Ас болсын.